Серік шығасың ба сен? Серік Сапағали! Серік аға! Серік Сапағали! Рахмет ағайындар! Мен Серік Садықұл Сапарғали. Осы барып, мына тұяқбай кімдерден сөз сұраған жоқпын. Өйткені бұлар бермес еді. Неге? Өйткені бұл жер нағыз шындық айтылған жоқ. Мен мына ермекті айтқан толық қолдаймын. Қолдаймын. Шындық былай ағайын. Тәуелсіздік қалды. Кім тәуелсіздік қалды? Қазақ халқы тәуелсіздік алды. Қазақ халқына баяғыда отырушылар тартып алған жер қайтарылды ма? Жоқ. Міне мәселе, 45 миллион десекен жер кімге қайтып, кім алды? Ешкім алған жоқ. Сондықтан да бұл жердің иесі қазақ ұлты, қазақ халқы. Сондықтан да бұл жер қайтадан мемлекетке қайтарылып, мемлекеттер акт арқылы әрбір қазаққа қайтарылу керек еді. Акт арқылы. Соған 5 миллион біздің қандастарымыз бар Шекенұлы аржағындағы. Оларды ескерілу керек еді. Міне мәселе қайда жатыр. Оны бәрі кедергі отырған күн Назарбаевтың жүйесі осыдан 14 жыл бұрын 95 жылы 7 наурызда ол жоғары кеңесті таратып мемлекетті төңкеріс деді. 30 тамызда заңсыз референдум істеп, заңсыз конституция қабылдады. Заңсыз билікке өмір сүріп келе жатырмыз 14 жыл. Біздің қазақтар арасында намысы, жігері, рухы тегі бар қазақтар бар ма? 10 мың қазақ жинайық. 10 мың қазақ. 10 мың қазақ жиналсақ билік өтіп болады. Бірақ қазаққа жерді қайтарайық десе, қазаққа ұлттық мемлекетті орнатайық десе, қазаққа өз билігін өзі қайтарайық десек, шынында қазақтың ұлын ана билікке отырғызайық десек елбасы қылып. Біз әр аптада осындай не беруіміз керек, жаңағы заявка беруіміз керек, иә. Әрбір аптада өзімізді дегенімізге жеткенше өйстіп халықты жинай беруіміз керек. Дұрыс па? Дұрыс. Қолдайсыздар ма? Әлді кешеміз. Біз 14 жылды тәуелсіздіктен айырдық ол үшін. Біздің конституциямызда қазақ ұлты деген сөз жоқ. Қазақ мемлекеттің бұлжымасы деген 93 жылы кірген конституциямызда сөз жоқ. Мен президенттің 13-14 жаңағы постановиесі жолдауын оқыдым. Біреуінде қазақ ұлты, мына соңғы бұтырғы қысындағы қазақ ұлты деген сөз жоқ. Осында да жоқ. Көрдіңіздер ме? Бұл билік қазаққа қарсы, қазаққа жауап билік ағайындар. Оның бәрін тіреп тұрған жалғыз адам Назарбаев. Кітабындағы. Сондықтан да ағайындар жоқ, ол шындық, оны көбеге білмейді. Сондықтан да қазақтар бірігейік, жұмылайық, қорғайық. Ең болмаса мына балаларға дұрыс ел қалдырайық, жер қалдырайық. Біздің ұйымның несі мынандай, әр қазаққа актымен жер беру керек. Мысалы сенің атың қалай? Атыңды айтшы, 30 гектар Ақмола облысында болу керек сенде. Содан сен теңге түсіп тұрған шөптің. Қазба байлықтардан мен өзі 16 жыл мұнайда істедім, теңге шөбі болды 10 жыл істеп дедім. Қанша байлық кетіп жатқан, қазір митинг жүріп жатқан өзінде біздің табын байлығымыз кетті деп есептеңіздер. Сол байлықтар әркім шөпті түсу керек. Неге біз бай болмаймыз арабтар сияқты? Неге әрбір отбасы баспанамыз болмайды? Неге шалқайып жүрмейміз алған крузермен? Солай емес пе? Алтынның үстінде отырмыз, бірақ ол алтын тонап отырған мына жоғарыдағылар. Ана күні ортаншы қызы 78 миллионға Швейцариядан анау деген кең сарайды сатып алып отыр. Ол не деген сұмдық? Мына жұрттан баспанасыз жүріп кетті. Бір жер баспанасыз жүрмін де адамдар айырылып жатыр. Жылатып балаларын қарға лақтырып жіберіп жатыр балалар, мына шиедей балалары. Осы қарап отырамыз ба? Ей қазақ, рухың бар ма? Бар. Намысың бар ма? Қосылыңдар бізге, өз билігімізді өзімізді, өз елімізді өзімізді қайтарайық, балаларға жол ашайық. Осы үшін біз күресейік, біз осыға дайымыз, біздің ұранымыз ұлттық мемлекет, немесе өлім. Біз осы үшін күреске шықтық. Мен Серік Садықұл Сапарғали, мен қасымда ұзатырмын, қазақ халқына үндеу жариялағанбыз. Сол үндеуді оқыңыздар, елрайы.кз деген сайттан. Оны әлі біз таратамыз. Өкінішке орай бізді ешкім қолдау көрсетпей жатыр. Біздің бизнесмендердің бәрі ақшаның соңына түсіп кеткен. Олар қазақ болудан кеткен. Ешкім тіпті осыған көмейте алмадық үндеуді шығаруға. Қолдаңыздар, еліңіздер. Біз қазақтарымыз, біздің ұлт мәңгі, біздің рух мәңгі. Қазақ мемлекеті жасасын. Ұлы қазақ мемлекеті жасасын. Бәрекелді. Алтында тұрып бізге жетпей қалды.